Трендтағы хит корзинаны жасайтын боламыз. Алдымен дөңгелек ағашты алып, бет жағына фоамиранымызды жапсырамыз. Содан кейін ұзыншалап пластикті кесіп аламыз да, айналдырасына ағашқа степлердің көмегімен бекітетін боламыз. Барлығын асықпай мұқият бекітіп шығамыз. Содан кейін пластикті бір-біріне клей арқылы жапсырып тастайтын боламыз. Мінекей қараңыздар, барлығын жапсырдық. Енді астыңғы бөлігіне дөңгелектеп ақ фетрімізді жапсырып тастаймыз. Осындай золоты түсті лентамызды корзинамыздың айналдырасына түгелдей осылай видеодағыдай етіп жапсырып шығасыздар. Қыздар, осындай корзиналарға арналған материалдарды іздесеңіздер, мен төменге Instagram парақшамды белгілеп кететін боламын. Сол жерден түрлі материалдарды таба алатын боласыздар. Және де қыздар, осындай трендтағы хит корзиналарды оқып үйренгіңіз келсе, мен сіздерге арна мастер-класс дайындап қойдым. Толық ақпаратты төменде WhatsApp номер қалдырдым, сол жерден біла аласыздар. Енді корзинамыздың ножкаларын қондыратын боламыз. Осылай саморездің көмегімен бекітіп тастаймыз. Мінекей корзинамыз дайын болды. Енді алдыңғы бөлігіне осындай әдемі гүлді жапсырып қойсаңыз болады. Мінекей біздің корзинамыз дайын болды. Сіздерге ұнаса лайк басыңыз, комментарий қалдырыңыз, және де менің каналыма тіркеліп қойыңыз.